Көзі ашық, көкірегі ояу жұрттың бәрі Оралхан Бөкей кім екенін жақсы біледі. Хабар барысында Алтайдың жыршысы, Мұстаудың мұзбалағы, өр Алтайдың кербұғысы атанып, публицистика, поэзия, проза мен драма жанрларын әдемі тоғыстырған қазақ әдебиетінің жаңашыл, дара жазушысының ғұмыры мен шығармашылығына тоқталып өтеміз. Әкесі Бөкей сондай шыншыл, өр мінезді, қайсар, көп сөйлемейтін, бірақ тағы бір сөйлесе көпті аузына қаратқан сондай шешен болған екен. Ал енді анасы Күлия, ол кісі енді керісінше ақ жарқын, ақ көңіл, барлығына үлгі бола білген, және әншілік қасиетте де бар жан болған. Оралханның от ауызды, орақ тілді болып өсуіне әке шешесі көп ықпал еткен. Соңынан ерген жалғыз тұяқ есті болып ер жетуі үшін әкесі Бөкей жастайынан өзімен бірге ел аралатып, шаруаға қанық етіп өсіріпті. Болашақ қаламгер өзі құралпылас балалар сияқты отын жарып, шөп шауып, ауыл өміріне белсене араласқан. Бірден атақты жазушы болып кетпегені де елге аян. Ауылда қапесіз жүргенінде белгілі жазушы, қоғам қайраткері Шерхан Мұртаза Оралхан Бөкейдің баспасөз беттеріндегі мақалаларын көріп Алматыға алдырады. Алдырып қана қоймай, үлкен-үлкен қызметтерді сеніп тапсырған. Осылайша қанатын кеңге жайып, жазушы болып қалыптасуында үлкен рөл атқарды. Оралхан Бөкей шығармашылық жолда өзіне қамқоршы болған Шерхан Мұртаза алдында қарыздармын деп есептепті. Бір жағынан Алматыда алшаң басып жүргенім ауылдастарымның арқасы деп білген. Жазушы Алматыға қоныс аударып, өмірін шығармашылық арнаға бұрған кезеңге қатысты небір жаңсақ пікірлерде ұшырасады. Облыстық Дидар газетінде бұрынғы коммунизм туында жұмыс істеп жүрген дейді. Сөз жерден кетті дейді. Олай болған жоқ. Ол былай болған. Оралхан жәнегі жазушы жол дегенде де жазылған. Біреулер жазыпты, ең бірінші 10-шы сыныпты бітіргеннен кейін тракторист болды. Біреулер жазыпты, жоқ, пионер вожатый болып, сосын тракторист болды деп. Мен сол кездегі әлгі құжат дейміз, документ дейміз қой, сол бойынша мұрағаттан алып отырып, қай жылы оқу бітірді, қай жылы тракторист болды, қай жылы пионер вожатый болды, соны жыл-жылымен бұйрықты архивті мұрағаттан алып отырып жазып шыққаным сол. Содан жәнегі ойлы, Шерхан Мұртаза оны Балшынарымда Қатонқарағай ауданының Еңбек туы газетінде редактордың орынбасары болып жүрген жерінен шақырған. Ең бірінші редакцияға корректор болып жұмыс қорын аласат, одан мына коммунизм туына қазіргі Дидарға литературный сотрудник деген бұйрық шығып, сонда жұмыс істейді. Сөз жердегі кітапта бұйрығының нөмірі де, жылы да, айы да тіркелген бұйрықтың көшірмесін бірге бастым. Мына оқырманға түсінікті, дәлелді болу үшін. Онан кейін Дидарда коммунизм туында литературный сотрудник болып істеп жүрген жерден Еңбек туына редактордың орынбасары болып барды. Орынбасары болып жүрген жерінен Шерхан Леншілдасқа шақырды. 1974-1983 жылдары Жұлдыз журналының проза бөлімінің меңгерушісі. Бұдан кейін 8 жыл Қазақ әдебиеті газетінде редактордың орынбасары. Ал 1991-93 жылдары бас редакторы болып қызмет етті. Өмірінің соңына дейін жазушылық пен журналистиканы қатар алып жүрді. Қазақ журналистикасының бойына қан жүгіртті. Бұрын қазақ журналистикасы қалай болған? Қазақ журналистикасы ана жақта мына енді кеңестер одағы кезінде мынандай социалистік жарыста мынандай қойшы, мынандай жылқышы, мынандай социалистік міндеттемені қабылдады, солай-солай деген. Оралхан жазғанда былай деп жазған. Әгі жалаң партияның сөзін жазған жоқ. Ол сол социалистік міндеттемені бәленбай процентке орындау үшін қалай жетті еңбек жолын жазды. Оралхан еңбек адамдарын тым-тым мүсір үйтіп жіберді деп сынаған кездері болған.
қаламгер бойындағы қасиеттері ерекше. Орылхан жазған кезде өте тез жазатын. Сосын қарындаштың үшін шүкірлеп алып, сон жазатын. Екінші айтайын дегенім. Ол өмірі бір жазғанын көшірмейтін. Қазір айтамыз ғой, Чистайбекке деп көшірі. Онда көшірмейді ол. Яғни қарындашпен жазып жазып келе жататында ұнамай қалған жері болса, өшіргішпен өшіре сап ары қарай жазып кетеді ол. Сосын әріптері ұсақ-ұсақ болатын. Әріпі былайша айтқанда почерктері әдемі болды. Оның бір беті мәшіңкеге басқанда бір жарым бет болып шыға келеді. Өте тез жазатын жазушылар ішіндегі мен білетін екі кісі бар. Біреуі Мағжан Жұмабаев, біреуі Орылхан. Мағжан Жұмабаев Мұхтар Әуезовтің үйінде Ташкентте Батыр баянды бір түнде жазып салған. Астананың арқаға көшуі кезінде ел өмірінің айнасы болған Қазақ әдебиеті газетінде Оралхан Бөкейдің тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге Ақмола облысы мен қаланы аралаған елбасымен бір апта мақаласы жарық көреді. Осы уақытта билік алдында ел орданы Ақмолаға ресми көшіруге байланысты баспасөз арқылы халықты дайындау мәселесі тұрған еді. Елбасы Оралхан Бөкейге тапсырма береді. Яғни халықты баспасөз дайындайды. Деп. Сол кезде Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы болып отырған Оралхан Бөкей өзінің журналистін, ең бірінші жіберем деген журналисті Дидахмет Әшімхан болады. Ол бір себептермен бара алмай қалады дағы, жаңағы Досымхан Қапасов деген Қазақ әдебиетінің журналистін жаңағы ол кезде Селениградқа жіберіп, ол жердің тарихын барын қаратып, ең бірінші мақала арқа төсіне көшу туралы Қазақ әдебиетінде дайындалады. Иә, тұмса табиғатымен көрген жанды таңдай қақтырған Катонқарағай ауданы Шыңғыстай ауылында дүниеге келген болашақ қаламгер туған топырағының тәкаппар сұлулығын өн бойына сіңіріп ержетті. Алтай тауларының заңғар, аласармайтын биігі тәрізді паң мінезді, көпке сырын аша бермейтін жан болған. Көп қыздар арасында өскендіктен әйел адамдардың қадірін білген. Соның ішінде қарындасы Ғалияға деген қамқорлығы ерекше болған деседі. Көзімді ашқаннан бастап, сол кісінің қасында болдым да, өмірінің соңғы минутына дейін жаңғы Делиге аттандырған сапарға дейін және сонымен бірге көз жұмғаннан кейін ең соңғы минутына дейін жаңғы қасында болған адам менмін. Де Әбіш ағаның өзі Оралхан Бөкейдің жақын достарының бірі болды. Сонда Оралхан Бөкейдің 40 жылдық тойын атап өту дастарханының басында келіп отырған кезде былай деп айтып еді. Оралхан өмірге шыр етіп түскен кезде таланттың топырағы бұрқ етті дейді. Және сонымен бірге мына бүкіл Қазақстан жазушыларын көп жыл басқарған Нұрлан Оразалин деген ағамыз. Ол кісі айтады, Оралхан дейді, әлемдік деңгейде деп айтатынымыз дейді, қадау-қадау мына қазақ жерінде бір жарық жұлдыздар жарқ етіп шыққан болатын дейді. Мысалы біз батыста Сұлтан Бейбарысты айтатын болсақ, шығыста міндетті түрде Оралхан Бөкейді айтамыз. Бұл орайда өмірдегі Оралхан қандай адам болған деген сұрақ туады. Жазушының бауыры Шыңғыстай ауылының тұрғыны Айбек Исаханов ағасы туралы ойында қалған мынандай естелікті алға тартты. Ағамыздың мінезі сондай, жайдары сондай, ақ көңілі болды. Ауылда Бөкей атам, Күлей апам тұрғанда сонда маған бір айтқан сөздері бар еді. Әй ұл, ана ауылға барып кел, ауылдың сәлем сауқатына барып кел деп. Содан мен шықпаймын ба, таңертең шықсам 5-6 сумка. Содан мен ол кезде малда болатұғым. Содан шығып Катонға түсіп, Катоннан Балшынарым, Балшынарымнан Өскемен, Өскеменге келсем Алматыға 3 күн болды. Самолет ұшпайды дейді. Сол жерде бір ебін тауып әйтеуір ұшқай тұрған самолетке отырып келдім. Сонда сағат 1-де Оралхан ағамыздың есігін ашып, ет берсем ағамыз атып шығып, шексілес артқа жүгіріп кетіп, Айман жеңгемізді алып кепті. Еға Айман қара, міне сенің ол кезде оның бауыры болған, Кенжехан деген студент болатын, сенің бауырың 3 күн болды, әне Өскеменде мынау таудан түскен қойшы, міне уже сағат 8-де шықты, бірде біздің үйде отырды, бір қуанғаны бар еді балаша. Сондай нелер ішінде қалыпты. Ал енді сол ағамыз ауылға келген сайын
осы өз үйіне келгенін кейін, менің әкімді кішкен аға, чешімді кішкені тәте дейтін. Екінші сол біздің үйге келетін келесіп, мен чешімді орысша бір ауыз сөз білмейтін. Кішкені тәте ұздырасы деп орысша сөйлестетін. Орыс тілінің мұғалымы директор деп қасында еріп келген жолдастарына сөйтіп, әзілдеп таныстырып отыратын. Бала Оралхан мен оның жастық шағы, жете алмай кеткен ой армандары туралы сұрап білдік. Сасы жолдас Нұрла Әкімбаев пен Аманжан Нұқсаринің айтуы бойынша бала Оралхан өте жылдам, сондай чалт мінезді, найзағай мінезді деп айтады, найзағай мінезді болған, өте жылдам болған. Сонымен қатар судан өте жақсы жүзген дейді, басқа баладар судан ары бері өте алмағанда, Оралхан бұқтырмағандан ары бері өтіп жүрген екен. Кітапты өте көп оқыған дейді, тіпті ауылдық кітапханадағы аздаған кітаптың бәрін бітірді деуге болады дейді. Басқа баладар доп ойнап, тағы да басқа ойынмен араласып жүрген, ойнап жүргенде Оралхан көбінесе кітап оқып отырады екен. Тумысынан біткен шалт мінезіне байланысты достары кезінде өзара лақап ат қойып алыпты. Қиқарлау болған, сондықтан елді жақтырмай, баяғы өзіне жақпаған адамды кекетіп мұқатып тұрады екен, сондықтан кличкасы болады ғой баладардың біріне бірін қойған. Сонда жолдастары бұны қиқар деп атаған. Өте әдемі сәнді киінген дейді, шашын ұзын қып сән деп. Сонда бір Нұрлан жолдасын айту бойынша Сәкен Сейфуллинге ұқсататұғым дейді, серілігі сондай. Қаламгердің болмыс бітімі, шығармашылық зертханасы дегенде өмірден көп іздеп тапқан сүйікті жары Айман жөнінде айтпай кетуге әсте болмайды. Кез келген жазушының жазуына жағдай жасап отыратын қасындағы жары. Бүкіл жаңғы шығарманы жазғандай болып сүйтетін. Енді Оралхан Бөкейдің бүкіл шығармаларын жазуына көмектескен адам дейміз, және көмектесіп қана қойған жоқ. Мысалы, өмірді адам бір-бірін жақсы көріп, махаббатпен үйленген кезде, сол махаббаттың күштілігінен жазушының құштарлығы да өмірге деген, әдебиетке деген құштарлығы оянады. Міне осы барлық жағдайын жасаған біздің Айман жеңгеміз. Ғалия Бөкейқызы ағасының отбасылық өмірі туралы сыр шертті. Осы екі бала көп журналистерді, басқалары да сұрақ қойып жататын. Неге келмейді, неге көрінбейді деп. Мысалы, біреуі 2,5 жаста, біреуі 1 жаста болды. Ол әкені көрген жоқ, әкенің ыстық алақанын көрген жоқ. Тек қана елдің айтуымен, шешесінің айтуыменен жаңағы әкесі екендігін білді. Сондықтан иесі білмеген бала болғандықтан, қазір мүмкін оған әлі де ерте шығар, болашақта әкесін ұмытып кетеді деген менің ойымда жоқ. Оралхан Бөкей қазақ әдебиетінің түрлі жанрларында қалам тербеген жазушы. Көпшілік бара бермейтін драматургияда да өзіндік қолтаңбасымен танымал. Осыған байланысты жазушының ойға алған ісін жүзеге асыра алмай, әттеген ай деп өткен көкейкесті арманы да болыпты. Ғалия Бөкейқызының айтуы бойынша Оралханның арманы өзінің көңілінен шығатын бір жақсы көркем фильм түсіру, және мына Кербұғы деген Кербұғы шығармасы бойынша Болат Аяпханбек екеуінің түсірген балет спектаклі бұл телевизияның алтын қорынан белгілі себептермен өшіріліп қалған екен, соны қайтадан Болат Аяпханбекпен бірлесіп осы балет спектаклді өмірге әкелу болыпты. Атаугереден кино түсірекші деп соңғы өмірінің соңғы сол делеге кетерінің алдында сол Нұрқанат Жақыпбайға осындай ұсыныс жасаған екен. Оралхан Бөкейдің аманат етіп әлі сахналанбаған Шыңғысхан пьесасы режиссер Нұрқанат Жақыпбайда. Естелік айтып отырған сол Нұрқанат Жақыпбаев айтады, ол әлі менің қолымда дейді. Ең бірінші сол Атаукерені, Атаукерені театрға пьеса көрсетейін, сонан кейін оны әлі көп оқу керек, талдау керек, әлі шығару қиын, әлі шығарылған жоқ деп сондай жауап береді енді осы. Романтизм мен реализм бір-біріне қарама қайшы әдеби бейнелеу тәсілдері емес екені белгілі. Кез келген көркем шығармада олар ажырамас бірлікте болуы да мүмкін.
Бұл тұрғыда Оралхан Бөкей туындыларының қос желілігінде дау жоқ. Жазушы өмір шындығын объективті түрде саралай отырып, өзі қалаған рухани адамгершілік идеалды шығармаларына арқау етеді. Кейіпкерлерін бейнелеуде оларды тіпті идеаландырылып жіберетінін байқауға да болады. Мысалы, Бура Қазақбай ауылының ең соңғы түйесі. Кербұғы 18 салалы оқыстан жаралар хайуанның ең ақыры. Гүлия Қазақ үшін ең ақырғы ақжүніс, ең ақырғы баян, ең ақырғы жібек. Қоңқай дүние жүзіндегі қатыгез әрі мықты шал. Мұндай мінездемені қаламгердің әр қаһарманынан көруге болады. Өмірдегі Оралхан шындықты бетке айтатын турашыл жандарды жақсы көріпті. Ал шығармалары романтикалық сарынға толы. Жазушының өзі әзілдеп былай дейді. Шындықты біз қыз деп есептесек, оған ешкім үйленбейді. Өйткені онымен тұра алмайды, ертеңгі күні айрылысып жатады. Себебі біз шындықтан қорқамыз. Таза шындықты қабылдай алмаймыз. Сондықтан да оны не ол, не қыз деп емес, осындай күйінде қабыл аламыз. Жазушы романтикалық пейзаждарындағы табиғат адамға тән мінездер мен сезімдерге ие. Қаламгер табиғатқа адам мінездерін береді. Жазушы дүниетанымының басқалардан ерекшелігі адам мен табиғат бір тұтас бірлікте болатынында. Ол үшін табиғат идеал. Табиғат сұлулық, тазалық, мәңгілік үйлесімнің мекені деп бейнелейді. Адам табиғатқа тәуелді, ал табиғат адамға тәуелді емес деп философиялық тұрғыдан пайымдайды. Оралхан Бөкейдің шығармашылығы насихатталып жатыр, барлығы жүріп жатыр. Ең бір осал түс боп тұрған бұл Шыңғыстай ауылындағы үйінің мәселесі болды. Қара шаңырақты қалпына келтіру үшін, оны жүргізу үшін жайдан жай іске аспайды ғой, оған қаражат керек. Жаңғы үлкен деңгейде болу үшін Астанадағы зиялы қауым өкілдері менен ақылдаса отырып, сол кісілердің ұсыныстары менен, ішінде көбі жастар да бар, жастар өте жақсы көріп оқиды. Сол біз қор құрайық, халықаралық деңгейде қор құрылсын, ол Оралхан Бөкей үйі деп аталсын, сол қордың аты деп, сол халықаралық деңгейдегі қор құрылды. Енді қазір соған қаражат жинап жатырмыз, болашақта жаңағы қарашаңырағының жұмыстары сол қаражаттың негізінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Ғұмыры қысқа болғанымен Оралхан Бөкей қаламынан туған дүниелер өміршеңдігін дәлелдеп келеді. Бұл күнде атаңызға айналған жазушы шығармалары өзектілігін, қоғам өмірінде маңыздылығын жоғалтпады. Ұлттық болмыс бітімді ашып, жаңа дәуірде жаңаша, заманауи леппен жаңғыратыны айдан анық.